Кітапханашы болу мен үшін үлкен сый. Кітапханашы ретінде мен өзімді оқырмандарға қызмет етуге және рухани мәдени құндылықтарды көтеруге атсалысамын. Мен осы рахат ауылында 2013 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатырмын. Аты жөнім Нұрсұлу Халитова. Күміс алқа иегері, көп балалы анамын. Кітапханада жұмыс істеп жатқаныма 10 жыл шай болады. Алғашқы жұмысқа кіргенімде теміржол құрылысының жұмысы қызу жүріп жатқан. Азғантай уақыттың ішінде теміржолға қатысты құрылыс нысандары бірінен соң бірі бой көтеріп, іргемізден теміржолшыларға арналған тұрғын үй кешендері салынды. Қазіргі уақытта ауылында тұрып жатқан халық саны 2041. Кітапхананың кітап қорында 7713 дана кітап бар. Оның ішінде 5095 кітап қазақ тілінде. Оқырман саны 827. Адамды адам еткен кітап, адамзат еткен кітапхана. Әбіш Кекілбаев айтқандай, біз үшін кітапхана кез келген салтанатты сарайдан да қымбат. Осы қазыналы құтханамызды уақыт сынына сай дамыта алсақ, интеллектуалдық әлеуметі кемел, шығармашылық тұрғыда белсенді жастар шоғырын қалыптастыра аламыз. Айналып келгенде мұндай жастар елдің бәсекеге қабілетті болуына үлес қосады. Демек, кітапханаға мән беру деген сөз келешек үшін құйылған инвестиция деуге болады. Жансын десін еңбегін, жұмыс жаса терлегін демекші, алға қойған мақсатты жобаларда жоқ емес. Кітапхананы қызық, тартымды және пайдалы орынға айналдыру үшін түрлі әдіс тәсілдерді қолданамын. Тақырыптық кештер мен іс-шаралар. Кітапханада жастарды қызықтыратын қызықты тақырыптарда тұрақты кездесулер ұйымдастырамын. Танымал кітаптар туралы пікірталас, шеберлік сабақтар, кітап талқылауы, кітаптарға негізделген фильмдерді көрсетіп, әдеби ойынды жиын өткізіп тұрамын. Тематикалық шаралар, әртүрлі тақырыптағы іс-шараларды ұйымдастырып, оқырмандарды кітапханаға шақырамын. Балалармен ойындар, балаларға ақын жазушылармен таныстыру үшін түрлі ойындар мен шығармашылық іс-шараларды ұйымдастырамын. Көрнекіліктерді пайдалану, кітапханада көркем плакаттар, көрме стендтері және басқа да көрнекті материалдарды орналастырып, оқырмандарды жаңа кітаптар, жазушылар мен алдағы іс-шаралар туралы хабардар етемін. Кітап сынақтары мен байқаулары, қатысушыларға сыйлықтар мен кітап оқуға арналған сынақтарды өткіземін. Желіде болу. Жастардың назарын аудару үшін Instagram, TikTok, Facebook сияқты танымал әлеуметтік желілерді белсене пайдаланамын. Жарнамалық жазбаларда жоспар бойынша өткізілген шаралары мен болатын түрлі жарыстарды салып отырамын. Кітап клубтары, оқуға деген қызығушылықты ынталандыру және басқа оқырмандармен байланысу үшін әртүрлі жас топтары үшін кітап клубтарын құру, оқырмандарды кітапханаға оралуға ынталандыру үшін ұтыс ойын немесе конкурстар ұйымдастыру. Кітапханашы болу мен үшін үлкен құрмет. Оқырмандарға қызмет көрсету барысында түрлі жобалармен жұмыс істеймін. Оқуға құштар отбасы, тез оқуды үйреніңіз, нағыз оқитын кез, достық қымбат қазына және тіл татулық тірегі атты жобалар аясында түрлі шаралар өткізілді. Жобаның мақсаттары тиімді қарым-қатынас қалыптастыру, тыңдау дағдыларын дамыту және мәдениет аралық байланыстарды күшейту.